Бірінші қазан халықаралық қарттар күні. Таразда айтулы датаға байланысты түрлі іс-шаралар өткізілуде. Осы орайда Абай атындағы орталық кітапханасы да асыл қазына қарттарымызды ардақтап, еңбекпен жеткен мұратқа атты кездесу кешін ұйымдастырды. Студенттердің қатысуымен өткен бұл жиында зиялы қауым өкілдері жастарға деген ақыл кеңестерін айтып жастық шақталған тәжірибелерімен бөлісті. Кездесуді өткізудегі басты мақсат еліміздің өсіп өркендеуіне үлес қосатын еңбекқор жастарды тәрбиелеу. Бүгін жас студенттермен қарттардың кездесу іс-шарасы өтіп жатыр. Енді бұл жердегі әңгіменің төркіні мына үлкен қариялардың өмір жолының қалай болғанын және де мына біздің келіп мына жас келатқан жеткіншектерге сол мысал арқылы келешектері қалай болады, қандай мәселе көңіл аудару керек, қандай мамандықтар алу керек деген сияқты әңгіме дүкен құрылып жатыр. Жас буын өкілдері қарияларын айтқан өсиеттерін ұйып тыңдап, оларға деген алғыстарын да білдірді. Бүгінгі іс-шарамыздың аты еңбекпен жеткен мұратқа. Біз қазір қарияларымыздан, асыл қазыналарымыздан керекті мәліметтер алдық деп ойлаймын. Және де алдағы бірінші қазан қарттар күнімен қарияларды мерекесімен құттықтаймын. Жиын соңында кітапхана қызметкерлері «Қарттарым асыл қазынам» атты кітап көрмесіндегі еңбек адамдарының өмірінен бірнеше кітапқа библиографиялық шолу жасады. Сондай ақ ұжым әннен шашу шашып, кездесуге келген қариялардың көңілін көтеріп, келе жатқан халықаралық қарттар күнімен құттықтады. Сапар Жұмалоразбекова, Ермек Кеншімбек, Жамбыл Ньюс.